Қазақстан халқы ассамблеясы журналистер мен сарапшылар клубы Алматыда бас қосты. Жиынға қатысушылар ұлттық құндылықтарды дәріптейтін телебағдарламаларды көбейтуді ұсынды. Сондай-ақ қазақтану жобасын одан әрі дамытуды жоспарлап отыр. Осы күнде еліміздегі этномәдени редакциялар менің Қазақстаным тақырыбында көптеген материал дайындап жатыр. Әсіресе корей неміс тілінде жақсы дүниелер жазылуда. Сонымен қатар республикалық телеарналарда қазақтану жобасы қарқын алып келеді. Қазақтың тарихын, мәдениетін, өнерін дәріптейтін бағдарламалар пайдасын тигізуде. Аталған жобаны елбасы да қолдаған болатын. Келелі жиында еліміздегі журналистика саласының жай-күйі де талқыланды. Қатысушылар ақпараттық кеңістіктіндегі инновациялардан бас тартпай керісінше телевидение, радио, интернет порталдары заман талабына сай жұмыс істеу керектігін айтады. Сарапшылардың сөзінше алдағы уақытта журналистика саласы жан-жақты болуды талап ететін мобильді мамандық болмақ. Ақпараттық цифрландыру заманында заңды құбылыс болып табылады. Одан біз қорықпай, соның негізгі бағыттарына анықтап алып, заман ағымына сай жүріміз тиіс деп ойлаймын. Ал басқа дәстүрлі, мысалы, телевидение, радио болса, ол әр каналдың, әр радионың өз тыңдарманы бар. Ол мазмұнға байланысты қызықты болса, әрқашанда оқырманнан да, теледидардан да өзінің көрушілерін табады деген ойдамын. Жиын соңында журналистер мен бақ ұжымдары, соның ішінде Алматы телеарнасы да Қазақстан халқы ассамблеясы атынан рухани бірлікті, достық пен этносаралық ынтымақтастықты нығайтудың гуманистік мұраттарына қосқан еңбектері үшін марапатталды.